Ассалам алейкум, ардақты ағайын, қымбатты хоккей жанкүйерлері. Қазспорт арнасы сіздерге жасөспірімдер арасындағы халықаралық турнирдің үшінші жарыс күнін ұсынады. Өзіңіз көріп отырғандай, қазір міне дәл осы Барыс Арена спорт кешенінде Барыс командасы бүгін негізінен Нұр Сұлтан қаласының Барыс командасы Қытайдың Куньлунь клубын қабылдайтын болады. Енді бірнеше минуттардан кейін дәл осы кездесу басталатын болады. Өз кезегінде бұған дейін Сергей Пасенчиктің шәкірттері бір кездесу өткізген алғашқы ойында дәл осы Барыс Арена спорт кешенінде Санкт-Петербург қаласының СКА клубымен сынға түскен. Біздің командамыз нәтижесінде 7-3 есебімен ресейлік клуб жеңіске жетті. Куньлунь командасы айтарлықтай жетістікке әлі қол жеткізген жоқ, үлестерінде ұпай жоқ. Қазір дәл осы Хуан шәкірттерінің қазір үлесінде жаңа ұпай жоқ екенін айтып кеткенбіз. Бірінші ойында олар дәл осы СКА клубымен кездескен болатын. Яғни өз қақпаларына 23 шайба жіберіп алған аспан асты елінің командасы қарсыласының қақпасына тек қана бір шайбамен жауап қайтарған екен. Енді қазір дәл осы СКА клубы жартылай финалға жолдама алғаны түсінікті, өйткені екі ойында үздік шықты. Бүгін яғни біздің тобымыздан екінші жолдаманың иесі белгілі болады. Сондықтан да біз өз командамыз, яғни хоккейшілерімізге тек қана жеңіс тілейміз. Қазір әнұранын тыңдайық. Народной Республики. Иә, екі мемлекеттің әнұраны шырқалды. Енді бірнеше секундтардан кейін дәл осы кездесу басталатынын айта кетейік. Владимир Суслов бүгінгі ойынның бас қазысы. Сондай-ақ Сергей Пасечник назарларыңызда Барыс командасының бапкері, яғни бүгінгі кездесуге өз шәкірттерін тақылықта дайындықпен шығарды деп есептейміз әрине. Иә, Барыс командасының толық құрамы назарларыңызда болған. Сондай-ақ Қытай құрамасының, кешірсіздер, Куньлунь командасының бас бапкері Хи Куан назарларыңызда. Қазір 13-ші нөмірдегі қорғаушы У Ифанның бас киімін қазір түзеп берді. Иә, 2-5-тікпен өнер көрсетеді қазір Куньлунь Ред Стар командасы қақпада. Әдеттегідей 69-ші нөмірде Бу Я Сюнь
алғашқы бесіктің қорғаушылары 68-ші нөмірде Лян Цэ және 74-ші нөмірде Ван Цянь. Шабуыл шебінде 8-ші нөмірде Ванг Хуан, 72-ші нөмірде Голден Ванг және 25-ші нөмірде Джоу Рон Джи. Екінші бесіктің қорғаушылары 19-ші нөмірде Лю Джатсун, сондай-ақ 13-ші нөмірде У Ифан. Шабуыл шебінде қазір бірден біздің қақакешер шабуылды бастап, соққа бақытта бүлгірген. Бұл 13-ші нөмірдегі Айтуар Нұржанов болатын, оның соққысынан кейін қақпашы шайбына қайтырған болатын. Шайба әлі біздің хоккейшілердің иелігінде, шабуыл жалғасуда. Қорғаушылар қазірге сауатты қорғануда. Кунлун командасының қорғаушылары дегенмен кезекті мәрте қақпа алдында қарбаласса және шайба қақпа торынан табылып отыр. 13-ші нөмірдегі біздің шабуылшы Айтуар Нұржанов есеп ашты алғашқы минутта. Яғни бүгін біздің командамыз Айтуар Нұржанов екен соңғы сәтте шайбаны қақпа торынан бірақ шығарды. Бұл кездесу біздің командамыз өте нәтижелі басталып отыр. Бұл әрине қуантады. Міне екінші шабуыл соққы. Шайба қақпадан сәл ғана қисық кеткен екен. Әлімжан Султан бұл өткір шабуыл шебінде болған. Дегенмен шайба біздің хоккейшілердің иелігінде қалған болатын. Қазір айқын басымдыққа ие, өзіңіз көріп отырғандай. Алексей Филиппов шайбамен әріптесін пас алмасқан екен. Аристарх Киреев қазір әріптесіне пас беріп үлгерді. Амир Алпаркин шайбаны алып қалуға тырысу керек. Алпаркин шайба шыққан жоқ. Алсан соққы бақытылама. Дегенмен пас алмасуда қазір біздің хоккейшілер. Кезекті мәрте соққы. Бұл жолы Гу Ясюнь кезекті мәрте шайбаның жолына тосқауыл болған екен. Кунлун командасының қақпашысы. Дегенмен енді ғана қарсылас команда шайбаны көкжолақтың сыртына шығарып үлгерді. Әлі де оңай тиіп жатқан жоқ қазір. Кунлун командасының хоккейшілері негізінен қорғаныс шебінде өнер көрсетіп жүр. Бұған дейін жаңа айтып кеткенбіз, СКА клубына 23-те 1 есебімен ұтылған болады. Сондықтан да бүгін енді сол есеп тіркеліп қалуы да әбден мүмкін. Дегенмен кезекті мәрте шайбаны шығарып үлгерді қазір аспан асты елінің командасы. Ал біздің хоккейшілер кезекті мәрте қазір шабуылға шығуға дайын. Хаким Кубатов қазір шайбаны алақ шепке бағыттаған. Әріптесіне пас. Сұлтан Әлімжановтың соққысы қақпашы өз орнынан табылды. Шайбаға талас. Тәртіп бұзылған жоқ. Бас қазы қақпа маңында. Кезекті мәрте соққы бағытылған Хаким Кубатовтың соққысы. Тағы бір соққы. Тағы да қақпашы өз орнынан табылды. Шайба әлде осы біздің хоккейшілердің иелігінде. Шайба көкжолақтың ішінен шыққан жоқ. Шабуыл жалғастыруға болады. Алдияр Калилхан шайбаны тағы да алғы жепке бағыттады. Бұл жерде Артем Нагибин болатын. Артем қазір шайбаға бірінші болып жетті. Қазір ауысып кетуге мүмкіндік алды Барыс хоккейшілері және осы мүмкіндікті ұрымтал пайдалануда. Кунлун хоккейшілерінің сирек шабуылдарының бірі, яғни соққымен аяқталған жоқ. Өз кезегінде қазір қарымта ұмтылыс. Тамаша мүмкіндікке ие болған осы 18-ші нөмірдегі Русланбек Кәрім Барыс сапында, бірақ соңғы сәтте шайбаның арқасына көндірілмеді. Дегенмен шабуыл жалғасуда. Алыстан бағытталған соққы бұл Темірлан Тілеубаев болатын қақпаға қарай бағыттаған, бірақ шайба қапынан сәл қисық кеткен екен. Руслан Кәрім шайбамен. Қазір әріптестеріңіз өте, Руслан асығатын емес. Мүмкін не пас беруде қателескен. Дегенмен шайбаны алып қалуға мүмкіндік бар. Шайба қазір Павел Цойға жеткен екен.
Бірақ Павел шайбаны өз ырқына көндіре алмады. Қарымта ұмтылыс, байқап көрейік. Жалғыз өзі Ван Ксяо. Мен 3-1-дей барыс ойыншына қарсы. Жасқанбай алға ұмтылған екен, бірақ соңғы сәтте шайбадан айлық балды дегенмен. Қазір шайбол жалғасуда. 25-ші нөмірдегі Джоурон Джи. Әртесі пас шығарды. Соққы бақытылған, соққы бақытылды. Шайба қақпадан сәл ғана қисық кеткен екен. 8-ші нөмірдегі Ван Хауан. Соққыны бақыттаған, бірақ оның ойлаған іске асқан жоқ. Дегенмен қазір Куньлунь командасы кезекті мәрте шайбаға иелік етуге тырысқан. Дегенмен шайба қазір біздің хоккейшілерде. Пас беру сәл сәттілік жетпеді. Нұржанов әріптесі арқылы қазір жайғасып алуға мүмкіндік болған, бірақ енді міне соққыға мүмкіндік бар. Нұржановтың кезекті мәрте қақпаға бағыттаған соққысы сәл ғана қисық кетті қақпадан. Шабуыл жалғасуда. Темірлан Тілеубаев әріптестерін іздеуде. Тағы бір мүмкіндік болды. Қақпаның алдынан тураға бағытталған соққы, бірақ бұл жолы сәл сәттілік жетпеді. Никита Шамкидің соққысы қақпадан сәл қисық кетті. Дегенмен шабуыл жалғасуда. Шайба шыққан жоқ құрлақтың сыртына. Тағы бір соққы. Бұл жолда Гу Ясянь өздерінің табы отыр. Куньлунь командасын қақпашысы. Қақпаның артынан пас, соққы. Қорғаушы бұл жолы Богдан Щепин, 38-ші нөмірдегі Барыс командасының шабуылшы. Бұл соққыны бағыттаған, бірақ қорғаушылар қазір жан кештік танытуда. Өздеріңіз көріп отырғандай Барыс командасы хоккейшілер шабуыл үстіне күшейтіп қайта-қайта соққы бағыттауда, бірақ әзірге бір ғана шайбаны жіберіп алған екен өз қақпасына. Куньлунь командасының қақпашысы Гу Ясянь. Кезекті мәрте тағы бір соққы және тамаша. Үшінші нөмірдегі біздің шабуылшы Аристарх Киреев 7-ші минутта есепті еселеп отыр. Қазір бейнебайтылы байқап көрейік. Жеке шеберлігімен көз көрсетті. Шайбаны қақпаның жоғарғы бұрышына бағыттаған екен. Бұл жолы Гу Ясянь бұл шайбаны қайтара алмады. Есеп 2-0. Енді міне екі шайбамен шектеліп қалған жоқ. Біздің хоккейшілер тағы да үлкен күшпен алға ұмтылды. Сирек шабуылдардың бірі қазір Куньлунь хоккейшілерінің жоқ, тәртіп бұзған жоқ деп есептейді. Яғни бас қазы ойынды жалғастыруға белгі берді. Хакім Қобатов қазір шайбаны әріптесіне қалдырған. Артем Нагибин шайбаға қазір бірінші болып жетті. Артем шайбамен бірден соққы бағыттаған. Шайба қақпаның қасынан сырғып өтіп кеткен екен. Дұрыс шешім, бірден соққы бағытталған жоқ. Ал қазір тағы міне кезекті мәрте Барыс командасы хоккейшілері есепті ұлғайтты. Артем Нагибин 8-ші минутта 3-ші шайбаны соғып отыр. Қорғаушылар қателігі, өздеріңіз көріп отырсыздар, Нагибин қақпаның алдында қараусыз қалған екен және қақпашыдан айласын асыра білді. Шайба жалғасуда. Русланбек Кәрім қазір шайбаны айлық болған екен. Енді қарымта ұмтылыс. Куньлунь хоккейшілерінің орындауында соққымен аяқтала ма? Жоқ, бұл жолда біздің қорғаушылар өте сауатты өнер көрсетті. Қарымта ұмтылыс. 3-2 шабуыл, алыстан бағытылған соққы. Гу Ясянь өздерінен табып отыр. Куньлунь командасының қақпашысы және шайбаны шығарып үлгерді қазір.
Қонақтар. Русланбек Кәрім. Екі бірде Курил хоккейшіне қарсы айласын асыра алмады. Нәтижесінде қазір қонақтар шайбына тағы да шығарып үлгерген екен. Асыр лақтырыс орын алмайды. Ойыны жалғастыруға болады. Артем Нагибин қазір шайбамен. Әріптесіне пас. Айтуар Нұржанов. Айтуар қазір шайбамен. Енді міне әріптесінен пас алмасқан екен. Бұл сында Мансур Тани. Кезекті шабуылды бастады. Жылдамдығы жақсы. Жалғыз өзі қазір қатысатын қақпасын қорғанысын бұзып отыр. Соққы бақты. Шайба қақпадан сәл ғана биік кетті. Өте жақсы. Ян Мельников. Бірақ Мельниковтың пасы әріптесіне жеткен жоқ. Асыр лақтырыс орын алуы мүмкін. Қазір жоқ. Қапталдағы төреші ойыны жалғастыруға болады деген белгі берді. Яғни қазір міне қарымта ұмтылыс. Бірақ қолда бар мүмкіндіктен айырылып қалуы әбден мүмкін. Бұл Джон Рон Джи қазір біздің қақпамыздың алдында шайбаға иелік етіп соққы бағыттауға тырысқан, бірақ оған сәл сәттілік жетпеді. Енді қарым томпыз барыс хоккейшілерінің шабуылы. Кезекті мәрте бұл шабуылда нәтижелі аяқталып отыр. Екінші Никита Шамки. Никита Шамки қазір төртінші шайбаны соғып отыр. Никита Шамский есепті 4-те нұр жеткізді. Яғни кезекті мәрте қақпаның алдында қауіп жағдай орын алған бұл Аристарх Киреев болатын. Ауыр соққы, ауыр мүмкіндік. Және шайба қазір Гу Юсяннің иелігінде қалған екен. 3-1-дей соққы бағытталды. Кунлун қақпасына өз кезегінде бұл жолы қателікке бой алдырма. Иә, соңғы сәтте шайбаны аяғы қолымен басып үлгерген екен. Дәл осы қақпа маңынан қазір шайба ойында қайта қосылатын болады. Алыстан бағытталған соққы бұл жолы Хаким Кубатов соққы бағытта көрген, бірақ Кунгун қақпашы бұл жолда қателікке бой алдырмады. Артқа айту керек, Алдияр Калилхан қазір қорғаушы арқылы шабуылды бастауға бел буған екен. Кезекті шабуыл. Иә, бірден қақпаға қарай соққы бағытталды. Жол жөнекей 28-ші нөмірдегі Хаким Кубатов шайбаның бағытын өзгертуге тырысқан, бірақ сәл сәттілік жетпеді. Бұл жолда Гу Юсянь өз орнынан тауып отыр. Қазір міне Кунмин командасының қақпашысы дер кезінде, яғни шайбаны қағып үлгерген екен. Иә, 10 минуттан артық уақыт өтті. Дәл осы аралықта Сергей Пасечник шәкірттері 4-1-дей шайба соғып үлгерді. Қарсыластың қақпасына өз кезегінде Кунлунь Ред Стар командасы. Біздің қақпашын жиі мазалап жатқан жоқ. Өте сирек шығады шабуыл шебіне. Ал қазір асыралақ тұрса орын ала ма? Жоқ. Қапталдағы төреші ойынды жалғастыруға болады деген белгі берді. Яғни қазір Александр Алтухов әріптесіне пас беріп үлгерді. Иә, алғашқы минуттармен салыстырғанда қазір Кунлун командасы хоккейшілері сәл қорғаныс шебінде жинақ ойнай бастаған. Осы соңғы минуттарда байқасаңыздар, еркін қимылдап, яғни соққы бағыттауға мүмкіндік беретін емес. Сондықтан да Мансур Тани қазір шайбаны тағалық шепке бағыттаған. Мельников. Қандай тамаша пас. Қақпаның алдында тамаша жағдай болған. Және міне біздің хоккейшіміз Нұржанов бұл жолы. Айтуар Нұржанов өзінің екінші шайбасын соғып отыр.
5-0 Айтуар Нуржанов дубльдің авторы атанды. Енді Айтуар екі шайбамен шектеліп қалмайтын шығар, реті келіп жатса мүмкін хет-триктің авторы, одан да көп шайба соғуға бүгін тамаша мүмкіндік бар. Естеріңіз сала кетейік, бүгінгі трансляция төрешінің қызмет сайтын әріптесім Александр Олейник және мен Самат Ахмет. Остановка в игре, положение вне игры, вбрасывание в средней зоне. Восемь минут три секунды, командам играть 5-0 уже, да, достаточно серьезное преимущество, но я думаю, что многие к этому готовились и понимали, что примерно такое и будет. С учетом того, как китайский клуб провел, да, первую игру он играл против СКА, 23-1. Таким счетом уступили китайские хоккеисты. Для них это первый подобный турнир. Такое ощущение, что и вообще не только международный, а и такой полноценный турнир вообще. Проблема сейчас с выводом шайбы из собственной зоны. Чудят защитники. Диар Калихан долго принимал решение. Еще один бросок в игре. Голкипер Куньвуня. И только со второй попытки фиксирует эту шайбу. Ну, как фиксирует? Прилетает она в него. Сумел ее разглядеть, разобрать. Снова Барыс выигрывает вбрасывание. Словно в большинстве, да, таком формате 5-4. Но на самом деле 5-5. Так, в ближнем бою нет. Не получается здесь переиграть. Хотя близок был Тиммерман Плюбаев. Попробовал сейчас под щитками вратарю, да, в домик засунуть эту шайбу. Еще один бросок от синей. И вновь в игре голкипер Куньвуня. Ну, собственно говоря, главная фигура в китайской команде Гу Юсян. Что в матче против СКА, что сегодня, я думаю, его фамилию чаще остальных приходится произносить. Но связано это с тем, что просто другие, да, не вытягивают. Ну и соперник атакует и атакует, поэтому работы у него хватает по полной программе. Не прошла эта передача на ближнюю штангу. Так, один из редких моментов, когда Куньвунь был близок к тому, чтобы довести шайбу до ворот Барыса. Бросок по центру, штанга. На сей раз играет за Куньвунь Шамкеев. Спрятал эту шайбу. Ну-ка, что дальше придумает? Передача на свободного партнера. Ну и пока-пока не особо-то есть такое движение, да, что именно прям закружили голову. Ну-ка, нет, сошла шайба сейчас крюка, и напрашивался этот пас в центр на защитника. Собственно говоря, он и последовал только спустя какое-то время. Еще один момент, бросок. Нет, шайба продолжает сейчас от одной штанги к другой по ленточке ворот кататься, но ворота пока не заползает. Еще один прострел, бросок. Нет, ловит шайбу на себя сейчас полевые игроки Куньвуня. Шайба по-прежнему в зоне, но первое звено, как и положено, там нагнетает обстановку. Еще одна попытка вылезти сейчас из-за ворота. И на сей раз неудобно бросить. Закончилось ничем. Меняется трио нападения. Защитники уже успели смениться. Поэтому сейчас нападающий черед. Быстро Барыс сейчас проходит среднюю зону. Никто не встречает игроков соперника. Но вот, может быть, сейчас попробуют убежать контратаку игроки Куньвуня. С трудом, но, по крайней мере, до... Ворот были близки они к тому, чтобы докатить. И снова плохой вход в зону. Так, есть момент, когда Куньвунь сейчас шайбой.
Другой вопрос, что максимум, на что получается, это две передачи. Еще один момент. Бросок. И в игре голкипер Кунь-Луня. Мажит и Маша сейчас мог переиграть голкипера, но не получилось. Киреев. Хорошая передача. В центр бросок. Там рикошет. Добивание не случилось. Ну что, может быть, сейчас получится? Нет, и сейчас не получается по шайбе попасть. Киреев. Бросок верхом сейчас. Шайба летит над перекладиной. Борис продолжает позиционно атаковать. Ну что там, уже футбол пошел. Хоккейный такой. Коньками друг к другу подсовывали шайбу. Ну, перевод на синюю последовал. Теперь бы еще и перевести эту шайбу. Нет, пока вот здесь красиво на коротке. Ну-ка, чем закончится? А заканчивается тем, что сейчас вступает в игру. Вступает в игру голкипер Кунь-Луня. Максим Худюков пришел посмотреть на детей. Закончилась, по всей видимости, тренировка у сборной Казахстана. Напомню, что расширенный состав. Правда, еще не все целиком собрались. Еще часть игроков задействованы в чемпионате Казахстана, где, напомню, продолжается финал. Сегодня пятая игра в Утырау, где Бибарыс имеет все шансы и возможности для того, чтобы закончить серию против Намада. 3-1 они в серии ведут. Но я думаю, что Намад просто так не собирается сдаваться и заканчивать серию. Уж наверняка захотят вернуть эту серию вновь домой. 3 минуты 40 секунд. 3 минуты 40 секунд. Пока что-то остановился конвейер по забиванию шайб у Барыса. Так можно и позабыть, как шайба залетает в ворота. Но вот зато рабочий разговор на скамейке. Все правильно. Друг другу дают такие маленькие подсказки, указания, да, где как нужно было сыграть. Ну и плюс ко всему, конечно же, еще и не забывать, нужно тренера послушать. Ух, еще один момент из-за ворот. Ну прям хотят вот так вот по-бобровски вылезти и завести эту шайбу. Не всегда это получается. Все-таки присутствует там вратарь и игроки соперника. Выходит шайба в среднюю зону, поэтому нужно сейчас немножко спуститься к собственным воротам. Что и делают защитники Барыса. Все правильно. Ну, теперь нужно бороться уже в зоне соперника и шайбу себе отвоевывать. Кунь-Лунь. Попробовали сейчас игроки так спокойно, да, не выбрасывать, а именно выйти из зоны. Ну, отчасти это получается. Так. Один из самых габаритных игроков Кунь-Луня сейчас помчался к воротам соперника, но вот докатил до усов, и на этом все, бензин закончился. Это, кстати, автор одной единственной заброшенной шайбы в составе Кунь-Луня. Это он забросил шайбу СКА. Я думаю, что для него это хорошая память и история на все времена. И снова шайба выходит. Все никак не получается у Барыса комбинационно действовать в зоне соперника, как это было в первой половине периода. Ну вот сейчас есть пространство, сейчас есть свободный лед. Хорошая скидка, хорошее оставление, передача на дальнюю. Шайба нет, не прижата еще, поэтому продолжается атака. Вновь первая тройка, бросок касания, нет. Шайба продолжает сейчас от одной штанги к другой через пятак Кунь-Луня следовать, но никак не в ворота она не идет. Хорошо сейчас финтом убрал соперника Айтуар Нуржанов и сделал хорошую передачу. Ну-ка, бросок. Вновь в игре Гуян. Ну что, еще одна нужна такая хорошая передача на дальнюю штангу. Нет, пока не получается. Бросать. Есть бросок. Вновь в игре голкипер Кунь-Луня. И здесь передача вроде показала, что сейчас не пройдет, но нет. Доходит до адресата. Но вот сейчас-то получится. Нет. Бьются сейчас китайские игроки. Не позволяет шайбе пересечь линию ворот. Ну что,
пока держится, пока держится игроки Куньвуня. Но сразу заметно, да, как только появляется первое звено, первая пятерка у Барыса, так сразу серьезные проблемы. Вся игра проходит под воротами китайской команды. Ну и там игрокам Куньвуня приходится крутить головы на все 180 градусов, если не на 360. Последняя минута первого периода. Так, чем будет нам этот период запомниться, по крайней мере, концовка. Играть, играть нужно сейчас. Теряет шайбу сейчас. Партнеры пытаются ее оставить в зоне. Нет, не выходит. Не будет проброса. Ломака подбирает эту шайбу. Двоих на себя вытащил. В итоге шайбу потерял. Ну, партнеры исправляют за него эту ошибку. Ну что, 4 в 2. Нужно сейчас, как на тренировке, да, по крайней мере, разыграть эту атаку. Нет. Решили самостоятельно бросать. А зачем нам делать передачу? Действительно, партнеры сразу двое. Там, поди выбери, кому еще сделать этот пас. 10 секунд. Можно добежать до ворот и бросить? Почему нет? Вот сейчас момент. Передача, бросок и гол. С небольшим опозданием мы еще и секундомер нам остановили. Но, тем не менее, успели в концовке все-таки шестую шайбу оформить. Ну и все сразу прямиком. Давай смотреть на куб. Как же это все выглядит в замедленном действии. А мы смотрим, как это выглядит. Действительно. Шикарная передача. Ну и тут нужно похвалить, конечно, Амира Абкарина. И сказать большое спасибо Аристарху Кирееву, который сумел замкнуть эту передачу. Закончился первый период. Закончился он со счетом 6-0. Отправляются команды на перерыв. 15 минут есть у них в активе для того, чтобы немножко привести себя в порядок. Ну и Темирхан Алпызбаев, да, который, по-моему, вообще остался без работы. И, по-моему, даже и броска по его воротам не нанесли игроки Куньвуня. Ждем сейчас интервью. Узнаем, кто сейчас будет отвечать на вопросы. Айтуар Нуржанов, автор дубля в этом матче, с нами после первого периода. Айтуар, ну сегодня 6 голов забили в первом периоде. Намного проще играть, чем со СКА вчера? Ну, немного. Нам не нужно расслабляться, чтобы они не забили. Лучше выиграть сухую. Все. Сколько шайб сегодня планируешь забить сам? Ну, планирую 5. 5 забить за 3 периода? Да. Ну а что делать, чтобы не расслабиться? Вот вы уже ведете первый период 20 минут с таким огромным счетом. Как держать себя в тонусе? Выполнять установки тренера, не расслабляться, ну, быть настроенным. Все, настроен? Да. Все, поздравляю, спасибо. Коллеги, вам слово. Я бірінші кезең қорытындысы бойынша есеп 6-0. Толық Барыс командасының басымдығымен өтті. Бірінші минуттың өзінде Барыс командасы сәтті шабуыл ұйымдастырып, Айтуар Нұржанов жаңа сұхбат берген. Өзінің естігендей дәл осы бүгін қарсыластың гол соғуына мүмкіндік бермей, есеппен жеңіске жетсек деген жоспарымыз бар. Яғни өз қақпамызға шайба жібермеу үшін Олшын қорғаныс шебіне сауат өндіріп тұру керек. Яғни Айтуар Нұржанов есеп ашылады. Там Аристарх Киреев есепті еселеді. Одан кейін Артем Нагибин, сондай ақ Никита Шамский екеуі тамаша гол соқса. Артынан дәл осы Нұржанов пен сол тағы Аристарх Киреев бұл ойында екінші голдарын соғып есепті 6-0 жеткізген. Яғни бірінші кезең барысында Барыс командасы қарсыластың қақпасына 36 соққы бағыттаса, оның 6-ы нәтижелі шықты. Өз кезегінде Куньвунь командасы 2 ғана тура соққымен жауап берген екен. Бұл сәттерде Барыс командасы қақпасы Тәңірхан Алпысбаев қателікке бой алдырған жоқ. Иә, енді дәл осы үзілістен кейін де Барыс хоккейшілері осы басымдығын нығайтып есепті ұлғайтады деп сенеміз. Яғни бүгін жеңіс жетті, яғни Барыс командасы жартылай финалға жолдама алатынын айта кетуіміз керек. Өйткені
дәл осы өзіңіз көріп отырсыңдар, Стар командасының айталықтай қорған шебінде көп қателікке бой алдырады. Осы мүмкіндікті ұрымтал пайдаланып жатыр біздің хоккейшілер. Не бұл керек соққан екінші шайба бүгінгі бірінші кезеңдегі. Бізде сәл үзіліс, сіздермен екінші кезеңде қайта жолығамыз.
Біз Барыс және Куньлунь Ред Стар командаларын кездесуіне қайта ораламыз. Бірінші кезеңнің есеп 6-0 Барыс командасы. Алда өздеріңіз көргенде бірінші кезеңде елордалық ұжымның толық басымдығы өтті. Бұл сында Сергей Пасичинг шәкірттері қарсыластың қақпасына 6 шайба соққан. Айтуар Нұржанов пен Аристарх Киреев дубльдің авторы атанса, өз кезегінде Никита Шамский, Артем Нагибин және атлы хоккейшілер қарсыластың қақпасына саңылау тапқан болатын. Иә, қазір енді екінші кезең. Дәл осы үзіліс кезінде де бапкерлер өз шәкірттеріне ақыл кеңесін беріп, яғни екінші 20 минутта қалай өнер көрсету керектігін түсіндіріп кеткен шығар. Иә, бірінші ойында естеріңізде болса, Барыс командасы Санкт-Петербург қаласының СКА клубына 7-3 есебімен жол беріп қойған. Артынан дәл осы СКА хоккейшілері дәл осы Куньлунь Ред Стар командасын 23-1 есебімен жеңген болатын. Иә, қазір 7-ші шайба қақпа торынан табылды. 75-ші нөмірдегі Ян Мельников бергендігінен танылды. Міне жеке шеберлігін танытқан екен. Е, бейне қайталауда көріп отырғандай, Ян Мельников қарсыластың қорғанысын жеке дара өзі бұзып өтті. Нәтижесінде Куньлунь Ред Стар командасының қақпашысы Гу Юсянь бұл жолы бұл соққыны қайтара алмады. Иә, біздің команданың алғашқы бестігі өте мықты көрінеді. Өзірің көріп отырғандай, мұз айдынына шыққан сәтте қарсыластың қақпасына 1 минуттың ішінде 4-5 соққы тура соққа бағытталады. Кейбір сәттерде тіпті дәл осы толығымен қарсыластың аймағында өнер көрсетіп жүр қазір Барыс командасы хоккейшілері. Сондықтан да оңай тиіп жатқан жоқ, шынын айту керек. Қазір тағы бір мүмкіндік. Жақсы, қазір шайбаны өзі ырқына көндіре алмады. Барыс хоккейшісі әйтпесе кезекті мәрте есепті ұлғайтуға жақсы мүмкіндік алған. Енді міне сирек шабуылдардың бірі, бірақ бұл жолда шайба Барыс қақпашысы қорған Даңғырхан Абылалпысбай қорған қақпаға жеткен жоқ. Иә, жұмыс көп емес қазір Таңғырханда. Негізінен өз командаластарының шабуыл шебіндегі өнерін тамашалап тұр. Кезекті шабуыл бұл жолы Әмір Алпаркиннің әріптен шығарған пасы. Шайба шыққан жоқ қорғалақтың сыртына. Шабуыл жалғастыруға болады. Нагибин тағы соққы және міне 8-ші шайба. Бұл жолы Алдияр Калилхан бергендігімен танылып отыр. Екінші кезең басталғанда 2,5 минут өткен екен. Кезекте Барыс хоккейшілерінің шабуылы қазір аяқсыз қалып отыр. Енді Куньлунь командасының сирек шабуылдарының бірі бұл жолы шабуыл соққымен аяқталған екен. Бұл жолда қорғаушылар қазір шайбаны қақпашыға жеткізген жоқ. Өте сауатты қимылдауда. Біздің команданың қорғаушылары Барыс хоккейшілерінің және қазір шабуыл шебінде тағы ұмтылыс. Кей кезден жеке шеберлігімен көзге түсуге тырысады әрбір команда сапындағы хоккейшілер. Иә, шайбаны Гу Юсянь өз иелігіне қалдырған. Сондықтан да қазір төреші ысқырық шалды. Дәл осы тұстан шайба ойынға қайта қосылады.
бестер алмасты қазір екінші бестік мұз айдына шыққан екен. Барыс сапында бірден шайбаға елік етуге тұрсады. Қазір Сергей Пасечник шәкірттері және шайбаға елік етті қақпаның артынан. Қазір тура паш шығара білу керек. Шамский әріптесіне пас. Және да Куньлунь командасы шайбаны өз аймақтарынан шығарып үлгерді. Дегенмен бірден қазір Шамский шайбаға елік етіп әріптесіне пас қалдырды. Филиппов соққы. Және міне бұл жолда Никита Шамский қорғаушылар қателігін ұрымтал пайдаланды. Есеп 9-0. 4 минуттың ішінде екінші кезеңнің біз 3 шайба соғып үлгердік. Қазір қарсыластың қақпасына енді айтып кеткенбіз. Дәл осы Куньлунь командасы дәл осы турнир алғашқы турнирлерінің бірі, сондықтан да тәжірибесі аз. Дәл осы Куньлунь командасы хоккейшілерінің ал енді Барыс командасы хоккейшілері өздеріңіз көріп отырғандай ысылған тәжірибелі ойыншылар тарапынан жасақталған. Біздің хоккейшілер пас беруде қақпаға соққы бағыттау жеке шеберлігімен танылып жатады. Тағы бір жоқ, бұл жолы шайба есепке алынбайды. Өйткені қақпашыға қақпаның алдында Барыс хоккейші тұрып қалған. Сол себепті бас қазы Владимир Суслов қазір шайбаны көп ұзақтың сыртына шығаруға шешім шығарған екен. Дәл осы тұстан шайба ойынға қайта қосылады. Жаңағы соғылған 13 шайба есепке алынған жоқ. Е, 13 шайба соғылатынына күмән келтірудің қажеті жоқ. Өйткені дәл осындай қарқынмен қимылдайтын болса Барыс командасы қарсыласын қақпасына тағы да кездесу аяқталғанша тағы қанша шайба соғатынын алдағы уақытта білетін боламыз. Кемінде 5 шайба соғатын шығар деп есептейміз. Өйткені 4 минуттың ішінде 3 шайба соқсам ал қазір жоқ, тәртіп бұзылған жоқ, ойын жалғастыруға болады. Дегенмен сақ болу керек, босаңсып, яғни қарсылас команда негізінен қорғаныс шебіне жүргенді ескере отырып біздің хоккейшілер қазір кей сәттерде пас беруден гөрі жеке шайбаны өздері соғуға тырысады, жеке шеберлігімен танылып. Иә, енді өйткені есеп өздеріне ыңғайлы. 9 шайба соғып алдық. Бұл кездесуде енді Барыс хоккейшінің жеңіске жететініне ешкім күмән келтіре қоймас. Оны өздері де жақсы біледі. Сол себепті енді статистикаға біраз жұмыс жасауға да мүмкіндік бар. Дайындаған тосын сыйлары бар шығар жаттығу кезінде. Сондықтан да дәл осы мүмкіндікті қазір жақсы пайдаланып жүр. Сергей Пасечник шәкірттері. Не тағы бір шабуыл соққымен аяқталды, бірақ бұл жолы қақпашы Юсян Гу Юсян, яғни өз орнынан табылып отыр 69 нөмірдегі. Алыстан бағытталған соққы шайба қорғаушының аяғына тиіп тоқтап қалған екен. Бірақ Куньлунь хоккейшілерінің шабуылы бұл жолда аяқсыз қалып отыр. Не, бірден шайбаға елік етті. Белсенді қимылдың арқасында Барыс хоккейшілері қазір бірден шайбаны өз еліктеріне қалдыруда. Және жылдамдықтар өте жақсы біздің хоккейшілердің, байқасаңыздар. Біз Барыс хоккейшісі жалғыз өзі бір емес 2-1 деп Куньлунь хоккейшінің алдын орап кететін сәттерін көрдік. Тіпті 3 хоккейшінде алдап өтеді. Сол себепті де міне бірден тағы шайба біздің хоккейшілердің иелігінде. Қақпаға қарай соққы бағытталды, бірақ бұл жолы қорғаушы шайбаны қайтарып үлгерген екен. Иә, ойынды жалғастыруға болады. Русланбек Кәрім қазір шайбамен әріптесіне пас шығаруға тырысуда.
Павел Цой, әріптесіне пас, қақпалына қалып сәт, бірақ бұл жолы қақпашы шайбын алық жетке лақты бүлгірген екен. Тағыр мүмкіндік. Тағыр соққы. Ем. Юсян бүгін бірінші кезеңде 36 соққының 30-ын қайтарған. Екінші кезеңде де қазір аянбай тер төгуде. Күнлін командасының қақпашысы. Я оңай тиіп отқан жоқ. Енді дәл осы ойындар арқылы жасөспірімдер командаға ысылып тәжірибе жинайды. Күнлін командасы үшін дәрене бұл жақсы тәжірибе болатыны сөзсіз. Дәл осындай халықаралық жарыстар барысында мықты жұмдармен кездескен жақсы. Енді ойын өрнегін қарайды, пас беруде пас алмасу сәттерін байқайды, яғни үйренетін нәрсе көп. Сондықтан да дәл осы турнирдің көп болғаны жақсы жастарымыз үшін. Халықаралық турнир еске салайық, бұл дәл осы жасөспірімдер арасындағы турнирге 5 мемлекеттің командалары қатысып жатыр. Дәл осы екі командадан бөлек Санкт-Петербург қаласының СКА, Локомотив Ресейден, Слован, сондай-ақ тағы соққа, бұл жолы тағы да қақпашы Гу Юсян өз орнынан табылып отыр. Сондай-ақ Минск қаласының Динамо клубында дұрысы турнирге келген айта кетуіміз керек. Яғни Еуропа және Азия командаларын жасақталған халықаралық турнир. Я қақпаның жақын бұрышын жиі нысана қалуда барысы хоккейшілер, бірақ қақпашы Гу Юсян дәл осы біздің хоккейшілер дәл осы тұсқа жиі соққы бағыттайтын жақсы түсініп алды, жақын бұрышын жауып үлгеруде. Тағы бір соққы бағытталды, бұл жолы Богдан Щепин бақ сынап көрген, бірақ шайба қақпаға дарыған жоқ. Тағы бір мүмкіндік, жақын бұрыш тағы жауып үлгерді Гу Юсян. Дегенмен шабуыл жалғасуда. 10-шы шайбаны кім соғады екен біздің Барыс командасы сапында? Бұл да маңызды деп есептейміз. Әзірге 9 шайба, тағы бір соққы. Гу Юсян бұл жолы қателікке бой алдырмады. Я шайбаның бағытын байқап тұрған екен Күнлін командасының қақпашы. Я екінші кезең ортан беліне келіп жеттік. Қазір хоккейші ауысқан екен Күнлін командасы сапында. Я екі бестікпен өнер көрсету оңай емес. Біздің Барыс хоккейшілер үш бестікпен өнер көрсетуде дәл осы турнирде. Сондықтан біраз тынығып алуға, көбірек тынығып алуға мүмкіндік бар. Міне 10-шы шайба соғылды. Алихан Бақыт 10-шы шайбаның авторы. Енді кім соғады екен деп ойлап едік. Міне Алихан Бақыт бұл шайбаны соғуға дайын болып шықты. Есеп 10-0. Я СКА клубы дәл осы Күнлін командасына қақпасына 23 шайба соққан. Біз осы нәтижені қайталай аламыз ба? Әбден мүмкін, өйткені әлі уақыт бар. Дәл осындай қарқынмен қимылдайтын болса біздің хоккейшілер онда. Дегенмен дәл осы Күнлін ЦСКА командасы СКА клубының қақпасына бір шайба соққан екен. Бұл да болса бұл тарихи сәт. Қытайлық ұжым үшін ол біздің
Барыс хоккейші командасы, яғни қақпамызға шайба жібермеуге тұрсамыз деген екен, де байқап көрейік. Әзірге еш қауіп төнген жоқ. Тәңірхан Алпысбаев қорған қақпаға. Керісінше ойын бір команда, яғни Барыс командасының басымдығы, толық басымдығымен, айқын басымдықпен өтуде. Қазір өзіңіз көріп отырғандай бас көтеруге мүмкіндік беретін емес. Шеберліктің арқасында, жылдамдықтың арқасында Сергей Пасечник шәкірттері қазір 10 шайба соғып үлгерді қазір Кунлин клубының қақпасына. Шайбаны тартып алуға да оңай тиіп жатқан жоқ қазір қарсыласқа. Жақсы алдап өтуге тырысқан. Тамаша ұйымдастырған комбинация, бірақ сәл сәттілік жетпеді бұл сында Артем Нагибинге. Ойынды жалғастыруға болады қазір. Барыс хоккейшілері бірден ауысып үлгерді қазір. Тыңдағанда ойыншылар қосылды, яғни сол себептен де жылдамдықтың арқасында қазір шайбаға бірінші болып жетуде біздің хоккейшілер. Тағы бір соққы. Гуюсянь қолда тұрған шайбаны түсіріп алған екен, дегенмен төреші сықырық шалды. Шайба төресі Кунлун Ред Стар командасы қақпасы маңында ойынға қайта қосылады. Қайталы Нұржанов қазір шайбаны әппесін алып беріп, тағы бірден қақпаға соққы бағытталды, бірақ шайба қорғаушының аяғына тиіп бағытын өзгерткен екен. Шайба қазір Барыс хоккейшілерінде. Тамаша ұйымдастырған комбинация, және 11-ші шайба қақпа торынан табылып отыр. Бейне қайталда байқап көрейік. Султан Әлімжанов па? Султан Әлімжанов. Он бір шайбаның автор атанды. Тағы қалған 7,5 минутта тағы 3-4 шайба соғуға мүмкіндік бар. СКА клубының нәтижесін қайталай аламыз ба деген. Ал қазір әрине Барыс командасы сан басымдығына ие болады. Болсында Кунлун Ред Стар клубының қорғаушысы тәртіп бұзған екен. Сол себепті ол басымдыққа ие болады Барыс командасы қазір. Я 19-ші нөмірдегі Лю Джайюэнь қазір 2 минуттық шайбамен айыпталды. 5-4 форматында қазір 12-ші шайбаны соғуға жақсы мүмкіндік бар. Қалиған Бақыт. Мирослав Лазутин қазір қақпадан орынған екен. Біраз ойын қарласуға мүмкіндік берді бас қазы Лазутинге де. Алыстан бағытылған соққы, және Гу Юсянь тағы да бұл сәтте өз орнынан табылып отыр. Әлі 1 минут 11 секунд уақыт бар сан басымдығы жүзеге асыру үшін.
үшінші бестік мұзайдына шыққан екен. Цой, Тілеубаев және Русланбек Кәрім шабыл шебінде. Барыс сапында қазір сан басып тоғын жүзеге асыру үшін кезекті өте бақылып көреді. Темірлан Тілеубаев қазір шайбаға таласады. Және бірінші шайбын әріптесеріне алып берді. Павел Цой. Қақпаның бұрышын тағы жауып жүрді Гуюсен. Цойдың дәл сол тұсқа шайбына бақыттайтын біліп қойғандай. Шайбыны бұл жолы шығарып үлгерді. Қазір көңілі өнірет сар командасының хоккейшілері. Енді бірден қазір алға ұмтылып, тағы қарсылық қақпасы маңына жайғасып үлгеру керек. Бірден 35 секунд әлі уақыт бар екен. Сан басымды жүзеге асыру үшін тағы бақыт, қақпаға соққы бақытталды. Және бұл жолы Гуюсен өз орнынан табылды. Иә, әуелі бақытталған соққы шайба қақпадан биік кеткен екен. Я пас дұрыс шыққан жоқ. Темірлан Тілеубаев шайбын алқы шепке бақыттаған. Шайба қазір шықпау керек. Және толық құрамда қазір Кунлуэксар командасы. Алыстан бақытылған соққа. Және жақсы мүмкіндік. 12 шайба тең құрамда соғылып отыр. Кунлуэксар командасы толық құрамда болған осы сәтте. Павел Цой. Павел Цой, 12-ші шайбаның авторы. Міне 13-ші шайба соғылған екен, бізде қаламызды түртіп Павел Цойдың есімін жазып болғанша, бұл жолы енді Никита Шамских. Қателеспесем қазір асықпайық дегенмен де хет-триктің авторы тұрған сияқты. Шамски. Хет-триктің автор атанды. Я, ондай Айтуар Нұржанды да жақсы мүмкіндік бар. Әзірге 2 шайба соққан. Кунлунг клубының қақпасына әлі 4 минут 30 секунд бар екен. Екінші кезең аяқталды. Осы аралықта қарсылық қақпасы тағы да 1-2 шайба соғуға мүмкіндік бар. Қазір шайбаға талас. Пас беруде сәл қателікке боялдырған екен. Дегенмен Кунлунг командасының хоккейшілері пас беруде қателесті. Аристарх Киреев қазір шайбамен. Аристархтың өзі соққы бақытады. Гуюсянь иығымен қайтара білген екен бұл шайбаны. Данил Лесничий қазір шайбамен. Жылдам шабуыл. Бұл шабуылда нәтижелі аяқталып қалу әбден мүмкін. Және дәл солай болды. 14-0 есеп. Хаким Кубатов. Шмидт, журналист, Симон Калбанцет, Демон.
Хаким Кубатаев 14-ші шайбаның авторы атанды. Әлі уақыт бар, 3 минутқа жуық. Осы мүмкіндікті пайдаланып қазір біздің хоккейшілер. Ям 15-ші шайба. Он без нашего автора. Так, да Кубатаев пальде. Я Жирма, весь шлем от него, Мяжит Имашев. Мәжит Имашев шабуылға араласып, яғни тамаша шайба соқты. Енді біздің команда сапында барлық хоккейшілер шайба әлде болса соққан жоқ. Шайба соқпаған хоккейшілер бар. Енді әр хоккейшілеріне қолдан келген шаянып қалмас. Әлі 2 минут әлі уақыт бар екен. Тағы бір немесе екі шайба соғуға мүмкіндік бар. Яғни кешегі СК командасының нәтижесінен асып түсуге мүмкіндік бар деп отқанымыз ғой. Иә, қалай болғанда бүгін Барыс командасы ресеппен жеңіс жететінін ешкім күмән келтірмейтінін түсінікті. Ал өз кезегінде Куньлунь командасы бір кемінде бір шайба соға алар ма екен біздің ұжымның қақпасына? Әлде Лазутин асыққан жоқ. Бұл жылда жоқ, тәртіп бұзылмаған екен. Төрешінің сықырығы үнсіз, бір қарағанда Барыс хоккейшісіне қарсы тәртіп бұзылғандай болып көрінген. Дегенмен ойынды жалғастыруға болады. Шайба шықты қазір көкжолақтың сыртына. Шамски, қазір шайба мен Шамски әріптесіне пас. Былай тұр Нұржанов. Шамски. Әлімжановқа келді. Әлімжановтың қақпаға бағыттаған соққысы және Гу Юсянь бұл жолы шайбаны қағып үлгерді. Тағы бір шайба соғатын мүмкіндік бар. Бір емес, тағы бір екі нәтижелі шабуыл ұйымдастыруға уақыт бар. 45 секунд уақыт қалған екен екінші кезең аяқталуына. Осы мүмкіндікті пайдалану керек деп есептейміз. Алыстан бағытылған соққы Аристарх Киреев бұл соққыны бағыттаған, бірақ шайба қақтан биік кетті. Тағы бір шабуыл және 16-шы шайба қақпа торынан табылып отыр. Аристарх Киреев па? Қазір байқап көрейік бейне қайтылады. Иә, Аристарх Киреев. Енді жеті шайба соқсақ, қарсыласын қақпаса, онда кешегі СКА клубының нәтижесін қайталауға мүмкіндік болады. Тағы бір соққы, шайба қақпадан биік кеткен екен. Шабуыл жалғасуда. Ал қазір тағы да тәртіп бұзылды. Төрешінің ысқырығы. Барыс хоккейшісі ме әлде жоқ, Куньлунь Ред Стар командасының хоккейшісі жұдырық жұмсаған үшін 19-шы нөмірдегі Аю Джа Юэнь 2 минуттық шайбамен айыпталып отыр. Иә, дөрек ойнауға болмайды.
Инде Казбал, Кажон Берет, Инде Ресей Пинот Лубратор Казарш, Кунлунь команда С. Я. Бас Хазин, Чахан Манда Луганики. Бастан Сохко Бахта, да, Сонах Танда. Казы 2 минуттық шайпен айыпталды. Я, қазір 10 шайба соқты. Екінші кезеңде Барыс командасы қарсыластың қақпасына бірінші кезеңде 6 шайба соқсақ, міне енді екінші кезеңде 10 шайба соқты. Алда тағы үшінші кезең бар екен ескерсек, я, 20-ға жуық, мүмкін 20-дан да асып кететін шығар. Шайбалардың қазір саны, біз қазір сұхбат күтетін боламыз. Болып жатса, одан кейін екінші кезеңде соғылған шайбаларды қайта көруге мүмкіндік алатын боламыз. Қақпашы Гу Юсянь қазір сұхбат беруге дайын сияқты. Динара Байқадам әріптесіміз қазір сөз берейік. Гу Юсянь, голкипер Куньлунь Ред Стар, с нами после второго периода. Расскажи, как тебе Астана, этот турнир, как соперник? What do you think about this tournament, first time playing abroad, and what do you think about Barry's team? I think it is very strong that we can't win the game, but we can try it, and we can think it that's an exercise. Yeah. Да, соперник очень сложный, очень тяжело победить в этом матче, но мы постараемся приложить все усилия и выполнять задания тренера. But how do you like the our city and the whole tournament? Are you first time playing abroad, not at home? Первый раз играете за рубежом, как вам город и как вам турнир? Yeah, first time I come here, I'm very nervous, but I found that it's very beautiful your city, and I very love this city. Thanks. Да, очень понравился город Астана. В первый раз голкипер играет здесь на международном турнире. Очень нервничал, но ему все очень нравится. So when we gonna see the goal of Kunlun Red Star in this match? Увидим ли мы гол Kunlun Red Star в этом матче? Maybe we'll have a goal in the third period. Thanks. Да, возможно, в третьем периоде мы все-таки увидим гол от Кунлуня. Thank you very much. Good luck. Thank you. Коллеги, вам слово. Я қақпашы Гу Юсянь ойын ортаға салды. Яғни қарсылас өте мықты. Сондықтан да бүгінгі ойында жеңіске жету мүмкіндігіміз өте аз. Дегенмен біз қолдан келгенше аянып қалмаймыз. Астана елордасына Нұрсұлтан қаласына алғаш рет келіп отыр екен. Дәл осы қақпашы өте ұнады. Және жақсы әсер алдым дәл осы қаладан деп ойын ортаға салды. Сондықтан да сондай ақ бүгін кездесуде Кунлунь командасы Барыс клубының қақпасына шайба соғалама деген сұраққа, яғни үшінші кезеңде қолдан келгенше барымызды саламыз деп ойынды қорытындыған екен Гу Юсянь. Енді енді оны ойын көрсетіп жатыр. Енді екінші кезеңдегі соғылған шайбаларға келсек, осында Барыс сапында мергендігімен танылған Ян Мельников, Алдияр Калелхан, Никита Шамский, Алихан Бақыт, Султан Алимжанов, Павел Цой, Хаким Кубатаев және Мажит Имашев Кунлунь Ред Стар клубының қақпасынан саңылау тапты. Толық айқын басымдық танытқан болатын Сергей Пасенчик шәкірттері. Сондықтан да үшінші кезеңде Барыс хоккейшілері дәл осы алған бетіне қайтпай жанкүйерін қуантады деп есептейміз. Әртүрлі аянбай тер төкті әрине Гу Юсянь осы қауіпті сәттері, дегенмен шайбаларды қайтаруға мүмкіндігі болған жоқ. Енді өте шебер орындауда біздің хоккейшілер соққы бағыттау сәтінде алдап соғуға тырысуда. Қақпашына жиі соққы бағытталады қақпаға, әрине сол себепте соқпардың барын қайтару мүмкін емес. Не қақпаның бұрышында қараусы қалып отыр. Ол себептен әрине бұндай соқпарды қайтару өте ауыр. Оның үстіне жоғары жылдамдықпен де соққы бағыттауда
Барыс хоккейшілері. Қақпаның жоғарғы бұрышына, төмен бұрышына да соққылар бағытталуда. Әртістен соққы бағытталуда сондықтан да. Кейбір шайбалардың бағытын байқаса, кейбір шайбалардың бағытын тіпті байқамай жіберіп алып жатыр. Бұл Юсиан сондықтан да әрине оның көп кінәсі жоқ деп есептейміз. Қазір бізде...
командасын толық басымдығын өтті бұл кездесу бірінші кезеңде. Сергей Пасенчик. Пасенчик шәкірттері 6-0 есеп басымысы, екінші кезеңде қырсын қақпасына жауапсыз 10 шайба соқты. Сондықтан дейіндіміне үшінші кезеңде алаң қожайындарын басымдығын өтті деп есептейміз. Шайба қазір қожылатын сатына шығып біткен екен, сондықтан да қазір қайта кіру керек. Және қарсының аймағына кіріп үлгерді Барысқа кесір, және жайғасып да үлгерген екен. Алыстан бақытқан соққа бұл жолы Юсянь өз орнынан табылды. Не шайбын алып шығуға шығар сәтте қайтылескен екен. Ал қазір шайба қақпадан сәл ғана қисып кетті. Алғашқы бестіктің хоккейшілері қазір мұз айдында. Мельников. Я шайба қақпа торнан табылды. Бұл 17-ші шайба. Да, бұл жолда Шамский. Үшінші кезеңнің бірінші минутында. Я Никита. Өзінің кезекті шайбасын соғып отыр. Тағы бір соққа. Жолы бұл. Юсянь. Шайбын аяғымен басып үлгерген екен. Аристарх Кереев. Бақсына көрген болатын болсын да. Тағы да Барысқа кішілер қарсының қақпасының маңына жайғасып үлгерді. Соққы бағытлама әлде асығатын емес. Алексей Филиппов әріптес арқылы. Алыстан бағытылған соққы. Гу Юсянь бұл жолы қателікке бой алдырма. Де Барысқа кешілердің кезекті шабуылы қазы орын алды, бірақ қорғаушылар шайбына шығар жүреге тұрысқан дегенмен шайбы әлде болса. Әлістірік Кереевтің үлесінде әріптесіне пас. Алыстан бақытылған соққы, тағы бір соққы бұл жолы да. Ал әліне жұдырық жұмсауға болмайды түсінікті қазір. Қасып қалай ғой, қызық кетеді. Қызбалыққа жол беруге болмайды. Әрине. Сол баяғы 19 нөмірдегі Лю Джаюэнь бұған дейін мұсайтынан қуылған. Кезектің әрте бірден, мүмкін хоккеймен бірге шығыш жекпе-жегіне қатысатын шығар. Кунг-фу ма, кім біледі. Бірден жұдырығын ала жүгіреді екен. Осы мүмкіндікті пайдаланып, әрине қазір 18-ші шайбына соғуға мүмкіндік бар. Именно в таком
в виде, да, в формате 5 на 3 сегодня ни разу не играли. Было 5 на 4, да, но это максимум. Вот сейчас 84 секунды, 5 на 3. Присаживается на скамейку Нил Голден Вонг. Барыс выигрывает вбрасывание. Так, ну как будем двигать шайбу? Пока никак не двигают шайбу. Пока пытаются опять за счет индивидуального мастерства, за счет катания, да, и работы. Хотя 5 человек сразу на льду. Уже давно нужно было сделать передачу. В итоге бросок. Шайба в створ ворот не летит. Еще одно подобие броска. Но здесь, по крайней мере, в створ уже было поточнее. Ну-ка, перевод. И вот есть возможность бросить. По крайней мере, прицельно, да, так с кистей бросает защитник Барыса. Крупным планом герой последнего эпизода Мансур Таним. Я думаю, что мог чуточку поближе к воротам подкатить, да? Тем более, что никто из соперников его не встречал. Еще один момент, бросок. Попытка уже из-за ворот, да, так, в надежде на рикошет. Ну вот, шайба задвигалась. По крайней мере, заставляем игроков Куньвуня бегать за шайбой, что, конечно же, вынуждает их тратить силы. Еще один бросок, добивание. Ну и все-таки эта шайба залетает, залетает в ворота. Ну что, сегодня главный претендент на первой звезды матча Никита Шамки. Удивительная история его попадания в хоккей, да, сестра. Сестра, которая сама начала заниматься хоккеем. И вот с 5 лет самостоятельно его вводила в секцию. И в итоге Никита вот сейчас один из лидеров своей команды. Какая там уже, 4-я или 5-я по счету, по-моему, шайба в исполнении нападающего Барыса. Но сама сестра является игроком женского хоккейного клуба «Тамирис». Еще 50 секунд играть Барысу в формате 5 на 4. Смотрим момент. Ну, тут уже и так забросили. Решили по-бильярдному сыграть от коньков соперника. Давайте смотреть повтор. Киреев здорово сейчас ушел от соперника. В итоге вдвоем сразу приехали на пятак. Ждали ответной передачи от партнера. Ну и в итоге он-то ее сделал, но шайба прилетает в коньки соперника. И в любом случае записано будет на Амира Аукаря. И он свою фамилию в протокол вносит. В полном составе играет Куньвунь. Так, там еще просмотр будет. Так, по поводу чего видеопросмотр? Коньком, ну, даже если и коньком была заброшена, то, по-моему, от конька именно игрока китайского клуба. Ну, коль уж попросил тренерский штаб Куньвуня, то будьте любезны, да? Скататься да посмотреть. Давайте отсюда посмотрим. Вот Алкарин. Передача. Да, да, там отчетливо, отчетливо прям видится. Да я думаю, что и главный судья Владимир Суслов с его опытом-то тоже, по-моему, там сразу разобрался. Поэтому и просмотр-то получился таким скоротечным и недолгим. Но так, лишний раз отправили его, да, посмотреть сейчас повтор игровой ситуации. Так, что там? Ага. Там сейчас нужна будет замена вратаря, по всей видимости. Потому что... Или нет? Обошлось? Обошлось. 2 минуты. 2 минуты. Мне интересно сейчас, как это все назовут. Но это все связано с тем, что вратарь покинул сейчас
свое рабочее место, поехал в скамейки и не имел он права этого делать. Судейскому столику тоже интересно, как сейчас объявят. Все правильно. Задержку времени игры. Вот так вот покатался от ворот до скамейки, получил 2 минуты. Ну и... плюс ко всему тут еще и голкипер, да, получает 2 минуты за свою вольность. Конь-вонь получает возможность. Так, дело до броска дойдет, дойдет. И вот такая реализация большинства у Куньвуня. Фантастика. Первое же большинство. И вот она шайба. Как сейчас оставили абсолютно одного игрока соперника. Ну, здесь, конечно, расстрелял. Просто расстрелял. Здорово попал в верхний угол. Я думаю, даже маленького-маленького паучка там сейчас убил нападающий Куньвуня. Ну что, Сон Чон Янг становится вторым представителем страны Поднебесной, кто вносит свою фамилию в протокол в качестве человека, забросившего шайбу. 1-19. Ну что, СКА забили, сегодня Борису забили. Борис, соответственно, играет в полном составе. Ну а процент реализации лишнего просто фантастика. 100! Вот так вот же. Первое большинство, первая же, по сути, атака настоящая. Это, кстати, по-моему, первый бросок в третьем периоде. Если посмотреть на статистику бросков во второй 20 минутке, то там 33-0 в пользу Бориса. Вообще, за 40 минут 69 бросков нанесли игроки Бориса. В свою очередь, всего 4. Нет, какой 4? Там 3 броска всего было у игроков Куньвуня. Но я думаю, что сейчас эта шайба немножко должна хоть разозлить игроков Бориса. А то они, по-моему, уже расслабились. Расслабились раньше времени. Может быть, сейчас для них это будет дополнительной мотивацией. Вошли в зону. Так, ну, по крайней мере, неплохая... пошла комбинация. Начало-то точно было интересным. А вот дальше с приемом шайбы не совсем все здорово. Перевод на синюю. Бросок. Неплохой бросок. И даже, я думаю, что должен был кто-то из игроков Бориса именно в атаке подправлять эту шайбу в ворота. Но не смогли. Еще один бросок. Но на сей раз уже в дальний угол метил. 77-й номер. Александр Алтухов. Куньвунь. Ну вот Куньвунь тоже, наверное, после заброшенной шайбы-то немножко оживился. Вот такой проход получается. Пока, правда, без бросков. Шамки. Принимает шайбу на красной линии. Смещается в центр. Я думаю, ждет партнеров, конечно. Ну-ка, еще одно оставление. Нет, это бросок в ближний. Долго, долго, долго. Побыстрее нужно шайбу расставаться. Еще одна передача. Шамки. Бросок. Нет. Шайба верхом отправилась. Вот и в кои-то веки уже полевые игроки помогают сейчас своему голкиперу. Ловят шайбу на себя. Ну что, у Бориса прям голевая засуха сейчас. Такое ощущение... Шамки принимает шайбу на полборта. Здорово находит сейчас партнера на синей линии. На хорошую позицию выводит он Тимирвана Тлеубаева. Но у Тимирвана до броска-то толком и не дошло дело, потому что в игрока соперника угодил. Можно играть. Продолжается эта атака. Ломака. Киреев. Ну, прям уж хотел... все очень просто сделать. Не бывает так. И вновь. И вновь Куньвунь заставляет Бары сейчас в среднюю зону спуститься. Даже к собственным воротам. Ну, все-все за счет индивидуальных. Индивидуальных
личных качеств пытается. А где возможность поиграть в комбинационный хоккей? Где возможность, когда соперник тебе позволяет просто устроить перепас? Нет, вместо этого берет шайбу один и потащил ее к воротам. Прям уж все хотят сегодня забить. Но тут бы лучше оставить свои голеадорские способности на полуфинал, который будет завтра. Завтра начнется полуфинал с участием Бориса 14:00 в соперниках Ярославский Локомотив. Главный, наверное, фаворит и претендент на этот кубок. Локомотив в своей группе Б обыграл Слован 16-1. И сегодня в дневной сессии обыграли Минское Динамо со счетом 13-2. Так что Борису завтра будет очень и очень непросто. Еще один наброс от синей. Ловят шайбы на себя игроки Кунь-Луня. Но по-прежнему шайба в зоне китайской команды. Ну вот, вот это вот то, что нужно, да? Хорошая передача на коротке. Все здесь по движению. Тут немножко лишняя была передача, но, по крайней мере, попытка сейчас соперника где-то запутать. Еще один перевод на синюю. Бросок, подставлена клюшка, добивание. Должно было сейчас быть. Ну и в итоге с разворота попытка тоже зачетная. Ну вот это звено гораздо-гораздо интереснее действует в плане того, что есть какие-то комбинации. Есть дело до бросков доходит. Вот и сейчас все это заканчивается вполне логичным действием со стороны Бориса. Понапрягали оборону соперника. Повозили. Ну и в итоге пару раз отметились бросками. Что еще нужно? Да, в принципе, ничего. Только заброшенные шайбы. Хотя я думаю, что и 19 достаточно. Но кто их сейчас остановит? Желание-то велико еще и еще забросить. Кунь-Лунь торопится сейчас выводом шайбы. Тут чуть было опять собственные ворота. Игроки Кунь-Луня шайбу не оформили. Еще один наброс. Нет, это даже не наброс. Это была передача на дальнюю. Но в итоге не доходит этот пас до Русланбека Карима. Ну вот здесь, может быть, получится. Карим один в один попробует обыграть. Но, по крайней мере, объезжает. Бросок в ближнем. Нет. Югусян сейчас реагирует на этот бросок. Нужно подниматься. Ну и Кунь-Лунь отбрасывается. Без проброса покинул сейчас свои владения голкипер команды. Так, пошли уже нормально так толкаться серьезно. Вот и еще одно удаление. Удаление у Кунь-Луня за неправильную атаку сейчас. Отправляется на скамейку штрафников игрок в красной форме. Пока смотрим повторы опасных моментов. Чен Пит Хин. Дает главный тренер Бориса сейчас всем звеньям поиграть в неравных составах. Хотя вот первое традиционно появляется. И снова самостоятельно прикатил, бросил Ян Мельников, но в створ ворот не попал. Так, еще одно большинство. За толчок соперника на борт. Ну, что-то прям уж расхулиганились представители Кунь-Луня. Вот, кстати, говорят, самая громкая команда, самая шумная команда всего турнира. Постоянно на них жалуются. Гостиницы. Ну, видимо, все свои силы они тратят именно не на льду, а за пределами льда. Ну что, Джао Ронджин. И снова 5-3. Шамки. Бросок в ближний, но вратарь тут все видел, уже перестроился. Может быть, стоило сыграть и в передачу. Так, что здесь? И снова начинает кататься очень долго шайбой. Так,
Неточная передача сейчас вдоль синей линии двух защитников, но шайба по-прежнему под контролем игроков Барыса. Сейчас в касание. Вот это здорово. Вот это было уже интересно. Мельников. Полез снова на пятак. Снова хочет всех обыграть. Бросок низом. Шамки. Вот Шамки знает, где находиться. В нужное время, в нужном месте. И это шестая шайба для нападающего Барыса. Ну и сразу за одну игру против Куньвуня, да, так включается он в борьбу лучших снайперов и бомбардиров турнира. Еще раз смотрим. Хороший бросок в исполнении защитника. По-моему, Богдан Щепин бросал сейчас. Ну и в итоге голкипер прямо перед собой отбивает. Шансов у него куда-то в другую сторону отбить шайбы было немного. Ну и прямо на клюшку Никита Шамки, который и в итоге заставляет уже в 20-й раз капитулировать Куньвунь. Большинство тем временем продолжается, уже в формате 5 на 4. Ну-ка, еще бросочек. Так, ну и здесь даже такое залетает. Причем от клюшки игрока Куньвуня сейчас рикошет случился. Это все тот же? Да, все тот же Никита Шамки. Мало того, что он сам забивает, еще и соперник ему помогает. Со средней дистанции. Там, по-моему, даже бросок вначале не получился. Шайба верхом как-то бабочкой собиралась лететь. Но нашла игрока соперника. И в итоге оказалась в 21 раз за спиной у Гу Юсяна. 8 минут еще играть. Я Никита Шамки. Үшінші кезеңде Куньвунь Рестар клубының қақпасына қатарынан 4 шайба соққан екен. Әрине 21-1 есеп. Я СКА 23-1 есепін жеңсе, біз әзірге 21-1 есебімен ұтып жатырмыз. Жартылай финалда Барыс командасы Ярославль қаласының Локомотив клубымен сынға түсетін болса, ал екінші жартылай финалда СКА және Минск қаласының Динамо командалары бас жүлде үшін талас жүргізеді. Қазір енді көптен бірін бірі көрінбеген достары сияқты құшақтасып алған екен. Алдияр Қалелхан Куньвунь командасының ойыншысын сап басына түсірді. Ол дұрыс, әдеттегідей қытайлық ұжым сапында Лю Джуйен 19 нөмірдегі хоккейші жиі тәртіп бұзып жүргенін дәл осы ойын барысында көрдік біз. Бірақ бұл жолы дөрекілікке барған жоқ. Тағы алыстан бағытталған соққы және Гу Юсянь өз орнынан табылып отыр. Шайба қазір Куньвунь командасы қақпасы маңына ойынға қайта қосылады. Бірден Барса келер шайбаға иелік етті. Темірлан Тілеубаев қазір шайбамен әріптестеріне қазір пас шығаруға тырысу керек. Кейбір сәттерде пас беруде уақыт сөз бұзып алады. Сергей Пасечник шәкірттері әйтпесе есеп бұдан да десе ұлғаю керек болатын. Дегенмен енді жеке шеберлігімен көзге түсіп бас белдің орнына өздері шайба соғуға тырысуда қазір Барыс командасы хоккейшілері. Дегенмен де бүгін жақсы дайындық болғаны сөзсіз. Қазақстандық ұжымға тағы бір соққы. Қорғаушының аяғына тиген шайба қазір бағытын өзгерткен екен. Дегенмен көп уақыттың сыртына шыққан жоқ шайба. Шабуыл жалғасуда.
Шайбалық шепке бақыттаған, бірақ Лазутин бір мәрте тәртіп бұзған болатын, яғни уақытын созған үшін 2 минуттық шайыппен айыпталды. Осы сәтті ұрымтал пайдаланған Сонг Джоян Барыс клубының қақпасына шайба соқты. Сан басымның жүзеге асырған болатын. Олдарының мүмкіндік ұрымтал пайдаланып Алқаз төрешінің ысқырға, яғни Барыс сапында 6 хоккейші мұзайдыны шығып біткен екен, сондықтан да қазір күнгін командасы сан басымдығына ие болады. Қапталдағы төреші шешім шығарған болатын. 6 хоккейші мұзайдыны шықты деп салдарды қазір енді. Екінші шайба соғуға мүмкіндік бар. Күнгін командасына. Я Айтуар Нуржанов, қазір 2 минуттық шайыппен айыпталды. Жоқ, айып уақытын өтейтін болады. Командалық айып уақыты ғой негізі. Оған қарамастан, қазір не мұзайды төрте жүргеніне қарамастан, біздің команда хоккейшілері қазір шайба соғуға жақын болған, сәл сәттілік жетпеді. Шайбаға талас. Ал қазір кезеткен әрте құлшыда тәртіп болған жоқ. Әлде болса Куньлунь командасы 5-4 форматын, яғни сан басымдығына ие, осы мүмкіндікті пайдалануға тырысады. Дегенмен Барыс хоккейшілерде еркін қимылдауға мүмкіндік беретін емес. Лазутин шайбаны бірін ойынға қосты. Мансур Тани шайбаны алғы шепке бағыттаған. Не пас берді. Және 20. Бұл шайба есепке алына ма? Жоқ, шайба есепке. Не, Барыс хоккейші тәртіп бұзған екен. Бұның алдында қазір за неспортивное поведение. Русланбек Карим 2 және 10 минут үлкен айыппен айыпталып отыр. Я сабыр сақтау керек. Дөрек ойнауға болмайды. Әлі 45 секундтай. Куньлунь командасы сан басымдығына ие болады, бірақ бұл мүмкіндікті әзірге жүзеге асырылған жоқ. Аспан асты мемлекеттің хоккейшілері шабуылда бақ сынап көріп алғарай ұмтылады, бірақ Барыс хоккейшілерінің Барыс командасы қорғаушылары өте сауатты қорғануда. Еркін қимылдауға мүмкіндік бермейді, соққы жасаудан басауды былай қойғанда. Ал қазір төрешінің ысқырығы. Қазір міне тағы да қызбалыққа жол беріп қойған екен. Мансур Тани. Барыс сапында өз кезегінде Хуан Джин Лен. Куньлунь Редстар клубы сапында қазір 2 минуттық шайыппен айыпталып отыр. Қазір басқазы бапкерлерге, яғни хоккейшілерді сабырға шақыруға шақырды. Оның керек жоқ. Дегенмен әлі 21 секунд. Куньлунь командасы сан басымдығына ие болады. 3 минут 52 секунд әлі уақыт бар. Кездесінің негізгі уақытына аяқталуына.
есеп 21-де 1. Рет Стар командасы қазір сан басымдығына ие. Өте жақсы алдап өтті қазір. Алихан Бақыт. Я Барыс командасы қазір толық құрамда. Қақпашымен бетпе шуға жақсы мүмкіндік бар. Және не? Қорғаныш шебінде өте сауатты қимылдай білді Барыс хоккейшілері. Олстон бағытылған соққы. Оның алдында 40 шалынған, яғни Барыс хоккейшісі шайбадан бұрын көп лақты кесіп өткендіктен ойыннан тыс қалған болады. Сол себепті қазір шайба көп лақты сыртына шығарылады. Және 22-ші шайба қақпа торынан табылды. Өте жақсы ұйымдастырған комбинация. Бізге қазір Амир Алпқалинді көрсетуде. 29-ші нөмірі дәл солай Амир. 22-ші шайбасы соғып отыр. Шумит уақыт бар екен. Алихан Бақыт қазір шайбамен әріптесіне пас. Дегенмен шабуыл әлі де болса жалғасуда. Я как пошел, он гашлык пен. А терке боялдырат немес. Шайба шыққан жоқ қоғылатын сыртына. Сонтан шабыл жалғастыруға болады. Капталдағы түріш, яғни ойын жалғастыруға мүмкіндік берген екен. 2 минут уақыт қалды. Осы мүмкіндіктеріне пайдаланып қалу керек. Алдияр Калелхан қазір әріптесіне пас қалдырды. Алихан Бақыт. Шайбаға талас. Шайбаны басып үлгерді ме әлде? Үлгерген жоқ па? Дегенмен тағы да қақпан алдынан қауіпті жағдай орын алған. Бұл жолда Гугусянь соңғы сәтте шайбаны басып үлгерген екен. 1 минут 47 секунд уақыт қалды бұл кездесу аяқталуына. Павел Цой қазір шайбамен. Ал қазір Цойға қарсы тәртіп бұзылды. Тағы да қазір иә, кездесу соңына дейін мұз айдынан қолады дастыдан. Осы дөрекілік үшін 88-ші нөмірдегі Джан Питхинг сонда, яғни 5-3 форматында қазір ойын өрбу керек. 1 минут 35 секунд уақыт қалғанда иә, жоқ, 5-4 форматында ол ойын өрбиді екен. Иә, қазір беттерін қорғайтын торы бар. Абырой болғанда бір-біріне иә,
ешкандай закым келтіре қойған жоқ. Дегенмен де жас балалар екінші ойын қатарынан әрине ресейпін ұтылу шынын айту керек. Кульмун Ред Стар КамАЗ хоккейшілеріне ауыр тиіп жатқаны түсінікті. Кешегі ойында 23 шайба жіберді қақпаларына, бүгін 22 шайба. Сондықтан да иә, қазір 5 минуттық басымдыққа ие. Алыстан бағытталған соққы, ауыр соққы, міне қақпашы шайбаны басып үлгерді. Иә, қазір енді кім мықтыны жұдырықтасуды емес, мұз айдында хоккей ойнап өзінің өнерімен анықтау керек. Қыз бір қызығы, 23 шайба соғыла ма, соғыла ма деген сұрақты жауап алатын боламыз. Әлі бір жарым минуттай уақыт бар. Шайба қазір қақпашының дулығасына тиген екен, сол себепті сықырық шалынды. Шайба әлде болсын дәл осы Кульнун Ред Стар команда қақпасы маңында ойынға қайта қосылады. Шайба шыққан жоқ әлі. Иә, шайба шыққан жоқ, соңғы минут өтуде. Сан басымдық жүзеге асыруға жақсы мүмкіндік бар. Және дегенмен 23 шайба соғылды. 45 секунд қалған сәтте тағы да шам кей ме әлде? Аристарх Киреев бе? Де Аристарх Киреев соққан екен 23 шайбаны. Енді тағы бір шайба соқса, қазір Барыс командасы, яғни СКА клубының жетістігінен асып түседі. Яғни оларда 23-те бір есебімен жеңген Кульмун командасын. Алыстан бағытталған соққы, соңғы минут өтуде қазір. Жайғасып үлгерді Барыс командасы хоккейшілері. Қазір бірден қарсы қақпасы маңына пас керек, пас жоқ, шайбаны шығарып үлгерді. Қандай тамаша мүмкіндік болған 24-ші шайбаны соғуға, бірақ осы 23 шайбамен ойын аяқталатын сияқты. Кім біледі, бірақ санаулы секундтар әлі бар. Жоқ, үлгермейді. Тәртіп бұзылды және кездесу аяқталды. 23-те бір есебімен Барыс командасы Қытайдың Кульмун Ред Стар командасын ой сұрата ұтты. Яғни біз Барыс командасын хоккейшілерді құттықтаймыз және қазақстандық жанкүйерлерді құттықтаймыз. Дәл осы кездесуді тамашалаған Барыс командасы жартылай финалға жолдама алып отыр. Яғни ертең жұма күні дәл осы халықаралық турнирдің жартылай финалында Барыс командасы Ярославль қаласы Локомотив клубымен сынға түседі. Ал Санкт-Петербург қаласының СКА клубы Минск қаласы Динамо клубымен үздік ойыншыларды анықтаймыз қазір. Никита Шамки Сон Джо Янг жалғыз шайбаның авторы. Бұл
Куньлунь Ред Стар команды сапындағы үзі бойынша. Атанды. Я есть телеке сюретке все. Дарине. Да, турнир керек. Ой, на яхтах, на эмоциях, бәрі мұзайдында қалатыны түсінікті. Ең басып, жақсы. Барсық кезең орындауында тамаша ойынның куәсі болды. Деміне қол алысып бір-біріне. Сәттілік тіледі. Барыс командасы енді финалға шығу үшін ертең ойын өткізеді. Осы мүмкіндікті сәтті пайдаланады деп есептейміз. Ал қазір сұхбат бар екен, тыңдап көрейік. Сергей Пасечник, главный тренер Барыс 2007, с нами по окончанию этой встречи. Сергей Сергеевич, столько шайб, кто забил больше всего? Не сбились со счету? Нет, не сбились. Хорошая возможность для ребят потренировать свои снайперские качества. Ну, настроилась команда сегодня. На самом деле не так все просто прошло. С победой команду. Спасибо ребятам и болельщикам. Да, кстати, первая победа у вас на турнире, но первые полтора периода удалений не было. И потом что-то случилось, начали нервы сдавать. Уже 10 минут штраф был. И даже какие-то стычки такие серьезные, уже взрослые, случились. Мы прибавили в движении, соперник тоже прибавил в движении, страсти начали накаляться. Ну и обычные мужские стычки пошли. Ничего такого, я не думаю, что там кто-то на кого-то злой, так просто обычный хоккей. Да, и последний вопрос, Сергей Сергеевич. Первая победа на турнире, впереди матч с Локомотивом, победителем следующей группы второй. Хватит ли шайб теперь запал, не израсходовали ли все свои возможные варианты сегодня? На завтра еще 10 оставили с нашей стороны в чужую. Но это шутка, конечно. Сил хватит, команда подготовлена и эмоционально, и психологически. И родители нас поддержат. Все карты на нашей стороне. Тем более домашний турнир нужно выигрывать. С победой вас. Спасибо, как получится. С победы. Спасибо. Коллеги, вам слово. Я Барыс командасын бапкері Сергей Пасечник. Ойын ортаға салған әрине ресеп тіркелгеніне қарамасам кездесу жақсы жоғары деңгейде өткізді. Шәкірттерім, жігіттер, хоккейшілер яғни өздерінің жеткізген тапсырманы орындап шықты. Бүгін қолдан келгенше қарсыласын қақпасына көп шайба соқтық. Енді әрине жартылай финалда Локомотив командасы мықты қарсылас екенін түсінікті. Қолдан келгенше дәл осы Локомотив клубының қақпасына да біраз шайбалар соғып жеңіс кету үшін барымызды саламыз деп ойын түйіндеген екен. Әрине ойын оңай болмас. Бұл кездесу сіздер Барыс Локомотив кездесуін Қазспорт арнасынан тікелей эфирде көруге мүмкіндік аласыздар. Астана уақыты бойынша 14:00-де бұл кездесу басталады. Сонда да көз жазып қалмаңыздар. Мүмкіндік болса дәл осы Барыс Арена спорт кешеніне келіп біздің командамызға қолдау көрсетіңіздер. Әрине сондықтан да бұл ойында, яғни финалға берілетін жолдама сарапқа салынады. Екінші жартылай финалда жаңа айттым, Санкт-Петербург қаласының СКА және Минск қаласы Динамо командалары өзара сынға түседі. Жеңген ұжым яғни екінші жолдамаға, ақтық сынға шартын екінші жолдамаға ие болады. Иә, Барыс сапында бүгін Никита Шамки 6 шайба соқты, яғни мергендер тізімінің қазір көш басына жайғасқан хоккейшілердің қатарына енді. Сонда қалған хоккейшілерде аянып қалған жоқ. Енді барлығын бірдей тізіп 23 шайбаның авторларын тізіп айтпай ақ қояйық. Өздеріңізден қазір дәл осы шайба соғылған сәттерді қайта көруге мүмкіндік алып отырсыздар. Енді біз сіздермен міндетті түрде дәл осы Барыс және Локомотив командаларының кездесуінде қайта кездесетін боламыз. Бүгінгі ойында сіздер үшін қызмет жасаған әріптесім Александр Оленин және мен Самат Ахмет дәл осы Барыс және Локомотив кездесуінде қайта жолығатын боламыз. Сіздер асықпай дәл осы соғылған шайбаларды көруге мүмкіндік алып отырсыздар. Аман сау болыңыздар.